Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесі берілді. Бұл атақ тұңғыш президентке қандай мүмкіндіктер береді? Қазақстан мұнай өндіруші алпауыт елдерге өз талаптарын қоймақ. Қандай? Елімізде мемлекеттік төңкеріс жасамақ болған ресейлік азаматқа үкім шықты. Ауруханалар мен емханалар тегін қызметтерді ақылы көрсеткені анықталды. Тексерістің қорытындыларын студияға келетін арнайы маманнан білесіздер. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа құрметті сенатор мәртебесі берілді. Сенат бюросы тиісті ереже бекітіп, депутаттар бұл шешімді бірауыздан мақұлдады. Арнайы мәртебе берілгенмен құрметті сенаторды дауыс беру құқығы болмайды. Сондай-ақ оған жалақы тағайындалмайды. Жалпы тұңғыш президентке мұндай мәртебе тағайындауды Қасым-Жомарт Тоқаев ант беру кезінде айтқан болатын. Ал депутаттар болса еліміздің тарихында бірінші рет орын алып отырған жаңашылдық парламент сенатының абыройын арттыра түседі деп сенеді. Бұндай атақты ешкім сұрап алмайды, ешкімге сұрағанын кейін берілмейді бұндай атақтар. Бұл мойындағанның, бұл сол азаматтың, сол кісінің мол тәжірибесін пайдалануды қажет еткендіктің бір белгісі деп есептейм. Халықаралық ұйымдар ешкімнің алдында да, бірде-бір мемлекет, соның сол ұйымдардың мүше мемлекеттерінің басшыларының алдында да ешқайсысы міндетті емес. Ал премьер-министр Асқар Мамин Еуразиялық даму банкі кеңесінің төрағасы болып сайланды. Жаңа басшының қатысуымен қаржы институтының кеңесінің отырысы өтті. Аталған іс-шараға кеңеске мүше елдердің үкімет басшылары мен қаржы министрлері қатысты. Жиын барысында банктің 2018 жылы атқарған жұмысы қорытындыланды. Сонымен қатар Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасындағы сауда-экономикалық байланыстар мен инвестициялық қызметті дамытуға жәрдемдесуге бағытталған интеграциялық жобаларды іске асыру мәселелер қаралды. Бүгінде банк қоржынының 3,5 миллиард доллары сомасына 85 жоба өз жұмысын бастаған. Барлық жобалардың 40%-ға жуығы Қазақстан аумағында іске асырылып жатыр. Жиын соңында Асқар Мамин Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің ынтымақтастығын дамытуға және бірлескен жобаларды қаржыландыруға өз үлесін қосатынын айтты. Қазақстан ОПЕК плюс келісімін ұзартуға қосылады, бірақ өзіндік талаптар да болады. Қанат Бозымбаев арнамызға берген эксклюзивті сұхбатында осындай ақпар жеткізді. Энергетика министрі сондай-ақ Венада өтетін мұнай өндіруші елдердің альянсына Қазақстанның міндетті түрде қатысатынын ескертті. Айта кетсек, ОПЕК-тің үлкен жиыны маусым айына белгіленген. Онда картельге мүше мемлекеттердің мұнай өндірісін азайту келісімін 2019 жылдың соңына дейін созуға уағдаластық жасалуы мүмкін деп күтілген. Бұған дейінгі шартқа сәйкес қара алтын өндірісі тәулігіне 1,8 миллион баррельге дейін төмендетіліп отыр. ОПЕК плюс жиындарға қатысады міндетті түрде. Өйткені Қазақстанның үлесі қазір зор. Жалпы орташа 1,9 миллион баррель күнделікті біз өндіреміз, сондықтан бұл өте үлкен. Егер осы келісім шарт, қазіргі болған келісім шарт ұзартылатын болса, біз өзіміз жаңа талаптарды қойып, оған қосылатын боламыз. Ал Иран ядролық қару жасаумен айналыспайды. Алдымен бұл мұсылмандыққа қайшы, оның үстіне шығыны да аз емес. Елдің жетекшісі Хаменей осындай мәлімдеме жасады. Онда Иранның техникалық мүмкіндігі жоғары. Осыған қарамастан олар ядролық қару жасауды дамытпайды. Оған ақш көрсеткен қысымның еш қатысы жоқ, мәселе діни ұстанымда деп жазылған. Естеріңізге сала кетейін, кеше Трамптың қауіпсіздік мәселесі бойынша кеңесшісі Джон Болтон Иранға ядролық келісімнен бас тарту негізсіз деген болатын. Дегенмен олар елге экономикалық шектеуді күшейтіп, мұнай экспортына тыйым салды. Салдарынан Тегерандағы билік жіпсіз байланып дағдарып отыр. Алайда тараптардың ымыраға келетін түрі жоқ.
Қазақстанда мемлекеттік төңкеріс жасамақ болды деп айыпталған саяси технолог Петр Милосердевке қатысты үкім шықты. Мәскеу аудандық соты оны кінәлі деп тауып, 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айырды. Сондай-ақ қоғамдық ұйымдарда 4 жылға дейін қызмет етуге тыйым салды. Тергеу мәліметі бойынша Милосердев экстремизм үшін бұрын сотталған Александр Поткинге жәрдем берген. Бұдан бөлек 2012 жылы Қазақстанға бір қатар оппозиция өкілдерімен кездесіп, тұрақтылық бұзуға арналған митингтерді ұйымдастыру жөнінен тренинг өткізіпті. Ал 2018 жылдың қаңтар айында оған БТА банк арызданып 5 миллиардқа жуық рубль төлеуді талап еткен. Енді Қазақстан Литва түрмесінде жазасын өтеп жатқан ел азаматтарын кері қайтара алады. Екі ел арасындағы сотталғандардың өз еліндегі түрмеге ауыстырылуы туралы заңға сенаторлар бүгін қол қойды. Бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжановтың айтуынша, ең басты талап жат елде жазасын өтеушінің өтініші мен сол мемлекеттің келісімі керек. Егер қылмыскердің елге қайтарылуы шығына келсе, залал келтірген соманы төлемеген болса, онда ауыстыру процесі жүзеге асырылмайды. Егер Асланбек Жақыпов ісіне қатысты сот үкімі күшіне енсе, ұлттық экономика министрі отставкаға кетуге дайын. Бүгін Сенат қабырғасында Руслан Дәленов осындай мәлімдеме жасады. Тіпті ол қол астындағы қызметкері қандай да бір қылмыстық істе айыпты деп танылса, онда тікелей басшысының да өз еркімен жұмыстан кетуін дұрыс практика деп есептейді екен. Еске салсақ, кеше Нұр-Сұлтан қаласының Есіл аудандық соты Асланбек Жақыповты айыпты деп танып, 3 жылға жаза тағайындаған. Тергеу мәліметтерінде министрлікке қарасты кәсіпкерлік дамыту департаментінің 31 жастағы басшысы алаяқтық жасаған. Мен әрине отставкаға беремін. Сот шешімі болса, сот шешімі күшіне енсе, мен отставкаға беремін. Ол бұрын жұмыс істеген. Ол жаңа директор емес. Мен отставкаға беремін. Қазақстанның емханалары мен ауруханаларында медициналық қызмет көрсетудің сапасы мен көлемін тексеру кезінде бірқатар заң бұзушылықтар анықталды. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының мәліметі бойынша аталған ереже бұзушылықтар 1,5 миллиард теңгеге бағаланған. Мониторинг кезінде табылған негізгі емдеу диагностикалық шараларын ауытқу, медициналық құжаттаманы сапасыз жүргізу, сондай-ақ медициналық қызметтер бағасын негізсіз қымбаттату және медициналық қызмет көрсетудің расталмаған фактілері анықталған. Осы медициналық мекемелерге жүргізілген тексерістер жайлы толық білу үшін студиямызға арнайы маман шақырдық. Ол әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры медициналық көмек көрсету сапасын бақылау департаментінің аға менеджері Шоманова Ләззат Әсетқызы. Қош келдіңіз студиямызға. Алғашқы сауал, жалпы осы бұзушылықтар қай өңірде көптеп кездеседі елімізде? Бұл қор мемлекеттік ұйымдарға көрсетілген қызметтер төлем ақысы жасау алдында ең біріншіден көрсетілген қызметтің сапасы мен көлемін тексереді. Ол көлемін тексергенде қордың арнайы қызметкерлері сол көрсетілген көмекті информациялық жүйеде көрсетілген көмек бойынша оны мониторинг жасайды. Және сол жасаған көрсеткен көмек ұйымдарына барып, жоспарлы және жоспарсыз мониторинг жасау арқылы сол ақаулықтарды анықтайды. Бұл ақаулықтарды анықтаған ішінде көрсетілген көлем, көрсетілген көмектің ақаулықтары өзі көрсетілген мөлшері айыппұл салынып отырады. Ол төлеу ережелерінде көрсетілген. Сол төлеу ережелерінде көрсетілген айыппұлдар салып, төлем ақысын мөлшерін азайтып отырады. Мысалы, 2018 жылы... Жоқ, қай өңірде көп кездескен, сол жағын айтсаңыз? Қай өңірде кездескенде, бұл барлық өңірде бірыңғай сондай ақаулықтар байқалады. Атап айтсақ, ең көп көрсетілген ақаулықтар ол стационарлық және стационарлық алмастыру көмегінде көрсетілген. Мысалы, жаңа сіз айтып отқан 1,5 миллиард ақаулықтың ішіндегі 1 миллиард 100 миллионы ол стационар және стационар алмастыру көмегіне үлесіне түсіп отыр. 200 миллион амбулаториялық емханаға түсіп отыр. Және 121 миллион ол ауылда көрсетілген көмек. Мен сол Алматы немесе Астана деген сияқты қай өңірде басым көп кездеседі бұндай қателіктер? Бұндай қателіктер енді стационарлық емге көп үлес түскеннен кейін, бұл жерде стационарлық емдер ол үлкен қалаларда, үлкен өңірлерде көп бола, сол жерде ақаулықтар көп кездеседі. Түсінікті, енді медициналық қызмет көрсетудің сапасына мониторинг қалай жүргізеді, қалай білесіздер оны?
он мониторинг жүргізгенде, ол ақпараттық информациялық жүйелерде, жүйелер бойынша жасалады, және сол медициналық ұйымдардың өзіне барып, солардың производственный базасына барып, солардың жаңағы төлқұжаттарын зерттеу арқылы мониторинг жасалады. Мониторинг осы денсаулық сақтау министрлігі тағайындалған стандарттар бойынша жасалады. Ол стандарт мүмкіншілігінше 100% бәрі орындалу керек. Ал мына клиникалық протокол, клиникалық анықтамалардың негізгі талаптары орындалу керек. Және сол көрсетілген көмектің сапасы және көлемі тексеріледі. Өйткені әрбір медициналық көмектің өзінің белгіленген тарифі бар. Ол тарифті денсаулық сақтау министрлігімен тағайындалған болады. Сол тарифке сәйкес келе ма, немесе төменді, немесе жоғарылаған мөлшерде бізге беріп отыр ма, сол тариф жоғарылаған болса, оған да айыппұл салынады. Тағы да ол көрсетілген көмекті, кейбір жағдайда көрсетілмеген көмекті көрсетілген деп бізге медициналық ұйымдар беріп отырады. Оған да біз толық тексеру жүріп, толық мониторинг өткізіп, сосын содан соң ақысын өтейміз. Түсініктемді, биылғы жылдың алғашқы 90-ы бойынша қандай қорытынды жасалды? Сол туралы айта кетсеңіз. Қорытынды жасалғанда бұл медициналық ұйымдардың жасаған сапасын және көлемін тексерген кезде ол медициналық ұйымдардың арасында лицензиясы да жоқ жағдайларда болып жатты. Бұл қорытынды жасалғанда бұл медициналық сапасына жан жақтан қарау керек. Жергілікті ұйымдарда сол медициналық ұйымдардың басшылары да, медициналық қызмет беруші дәрігер және орта буынды қызметкерлер сол медициналық қызметтің сапасына мұқтаж қарау керек. Тек қана бұл қордың жұмысы емес, қордың жұмысы тек қана төлем жағына жүгінеді. Ал бірақ бізде ең бірінші көмек алып жатқан науқастар сол көрсетілген көмекке риза болу үшін сол көрсетілген көмектің сапасына, сол ұйымның басшысынан бастап, орта буынды және кіші буынды медициналық қызметкерлеріне дейін барлығы мұқтаж қарау керек. Солай деп тұжырымдама жасалынып отыр. Тек қана қордың қызметкерлері сапасын бақылап, тек қана соның жаңағы айыппұл салуға мен ғана одан таусылмайды. Келешекте қор осы медициналық сапасын арттыру үшін индикаторлық кәсіпті қолданылайын деп отыр. Ол қазір тек қана мысалы емханалық жағдайда индикатор қолданады. Ол үшін жаңағы айыппұл салынбайды. Жақсы сапасы жоғары көрсетілген көмекке бонус сияқты ақша төлеп отырады. Сондай бонус системаны стационар және басқа да көрсетілген көмектің басқа түрлеріне де қолдану дұрыс деп санаймыз. Рахмет көп, студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Ләззат Шоманова болатын. Хабарым жалғастырамыз. Таиландта туристерге марихуананы емдік мақсатта қолдануға рұқсат етілді. Елдің нормативтік актілері бойынша наша өнімдерін экспорттауға, сақтауға және қолдануға болады. Бұл тек туристер ғана емес, жергілікті тұрғындарға да қатысты. Алайда канабис айналымы есірткімен күрес қызметіне кедергі келтірмеу керек. Еске салсақ, Таиланд корольдігінің денсаулық сақтау министрлігі нашаны тек дәрігерлерге ғана қолдануға рұқсат еткен болатын. Қазір халық пен туристерді марихуананың зияны мен пайдасы туралы ақпараттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Ал біздің ел қарасораны өңдей бастауы мүмкін. Бұл туралы еліміздің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің баспасөз қызметіндегілер хабарлады. Олардың мәліметі бойынша Қазақстанда өсетін техникалық қарасора Жапонияға экспортталып, ол жақта сапасы өте жоғары целлюлоза өндіріледі екен. Енді Алматы облысында өсетін қарасораны Нидерланды мемлекетіне экспорттау жоспарланған. Ведомство мамандарының айтуынша, егер экспортқа жөнелтілетін қарасораны елімізде өңдесек, қағаз өндіру саласы шикізаттан тапшылық көрмейді. Шылым тарту салдарынан жылына 8 миллион адам қаза табады. Мұндай жан түршігерлік санды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы келтірді. Сондай ақ өкпенің қатерлі ісігінің 90% дәл осы темекі шегуден болады екен. Жалпы Еуропада 209 миллионнан адамның осындай жаман әдеті бар. Бұл басқа континенттер халқының 29% құрайды. Еуропалық әйелдердің 20% темекі тартады. Мамандар бұл көрсеткіштер жыл сайын қарқынмен өсуде дейді. Осының алдын алу мақсатында 31 мамыр шылымға қарсы тұру күні деп жарияланып, жылда аталып өтеді.
Израильдің үздік оқу орындарын бітірген жастар елден жаппай кетіп жатыр. Ғалымдардың дені шетел асып кеткен. Мәселені реттеу үшін үкімет білім беру саласына өзгеріс енгізуді жоспарлап отыр. 2017 жылы жасалған зерттеу қорытындысы ғылыми дәрежесі бар әр бес адамның біреуі шекара асып кеткенін көрсетті. Бүгінде Израильдің ең үздік университеттерін тәмамдағандар арасында шетелде жұмыс істеуге құмарлар көп. Олардың дені Американы таңдаған. Осы мәселе бойынша арнайы жоба жасаған ғалымдар 1995-2005 жылдары және соңғы 10 жылда ақш азаматтығын алғандар саны Израиль халқының 1/3-ге жуықтағанын айтқан. Бүгінде информатика, бизнес және экономика салалары бойынша америкалық ең үздік 40 университет жұмыс істейтін ғалымдардың дені Израиль тумалары. Олардың саны жергілікті университеттегі аға оқытушылардан 20%-ға көп. Осы ақпарат таралған соң үкіметке білім беру және оның инфрақұрылымын дамытуға ерекше назар аударып, бюджеттен мол қаржы қарастыру туралы ұсыныс жасалды. Себебі көші-қон көрсеткіштері өте жоғары. Оқыған мамандарға деген сұраныс болғандықтан үкімет елді ақыл-ой орталығына айналдырғысы келеді. Бүгінде Израиль жалпы ішкі өнімнің 10%-ын білім беру саласына жұмсайды. Мектептердің дені мемлекеттен субсидия алады. Халқының тең жартысы жоғары білім иеленгендіктен бұл ел экономикалық әріптестік және даму ұйымының рейтингінде 2-ші орында тұр. Бірақ ел дамуына олардан келетін пайда шамалы.